Бауырға өте жақсы қарауымыз керек. Ол адам ағзасындағы ең үлкен әрі маңызды мүше. Бауыр біздің өміріміз үшін жұмыс жасайды. Бауырдың саулығы бет бейнеміздің айнасы. Бауырыңыз сау болса, басқа ағзаларыңыз үшін қам жемесеңіз болады. Сондықтан да бауырдың саулығын сақтап, дұрыс жұмыс істеуін қадағалап, уақытында тазартып тұруымыз қажет. Бауырды түрлі әдіспен жуып тазартуға болады. Ең қарапайым әдістермен бөлісетін боламын. Қарапайым сәбіз. Сәбізді шикідей жесеңіз де, шырынын ішсеңіз де, көмегі орасан зор. Сәбіз шырынына саумалдық шырынын араластырып ішсеңіз, бауырыңызды жаңа қалпына келтіре аласыз. Сәбіздің құрамында бета-каротин және А дәрумені сіздің ағзаңызға, әсіресе бауырға өте пайдалы. Көктен дайындалған салаттар. Көктен дайындалған салаттар мен сусын жасап ішсеңіз, барлық организміңізге пайдалы. Және де бауырды тазалайды, емдейді, саулығын ұзақ уақытқа ұстайды. Көктің құрамына қырыққабат, аскөк, пияз, тағы да басқалары жатады. Келесі әдіс көк шай. Көк шай асханадан оңай табылатын шай. Ағзаңыздағы улы заттан тазартып, зат алмасу жұмысын жандандырады, жақсартады. Бұл сусын антиоксидантқа бай, майды ерітеді, бауырдың жұмысын жеңілдетеді. Ол үшін күніне бірнеше шыны қантсыз көк шайды ішуді ұсынамын. Келесі әдісті айтатын болсам, куркума әдісі. Куркума шайы. Куркума шайы ол қолжетімді дәрі. Бетіңіз жаңа, жас, таза теріге ие болғысы келсе, бауырыңызды тазартыңыз. Ол үшін куркума шайын әзірлеңіз. Куркума шайын әзірлеу үшін ең қарапайым әдісі: бір шай қасық куркуманы алып, 1 литр қайнаған суға салып, баяу отта қайнатып аламыз. Және аздап лимон шырыны мен шым-шым қара бұрыш қосып ішесіз. Келесі әдісіміз цитрусты жемістер. Тез әрі тиянақты тазалайтын әдіс. Табиғи шырынын ғана ішіңіз, әсіресе лимон шырынын. Дүкендегі цитрустар шырындардан бас тартыңыз. Келесі әдісіміз қызылша. Қызылша шырыны. Қызылша шырыны бауырдың айнымас досы. Қанды тазартып, айналымын жақсартады, шлактардан арылтады. Есіңізде болсын, ұсынылған сусынды 3 рет 200 граммнан бір ай бойы қабылдаған жөн. Қызылшаны зімбір, сәбіз, лимон, қарбыз шырынымен араластырып ішер болсаңыздар, барлық организмге пайдалы. Алма, банан, авокадо жеп жүріңіз, бауырды тазалауға көмек береді. Қоңыраушаны басып, менің каналыма тіркеліп қойыңыздар.